Женевада Сириядағы 6 жылдан бері жалғасып келе жатқан азаматтық соғысты бейбіт жолмен шешуге бағытталған келіссөздің 6-шы раунды басталды. Оған үкімет делегациясы мен оппозиция өкілдері қатысып жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының Сирия мәселелері жөніндегі арнайы өкілі Стефан де Мистураның айтуынша, бұл раунд алдыңғыларына қарағанда тез өтуі тиіс. Мәліметтерге қарағанда кездесуде Сирияның конституциясын ретке келтірудің механизмдері сөз болады. Еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Абдырахмановтың айтуынша, Женевада негізгі 4 тақырып талқыланады. Олар жаңа үкімет құру, сайлау өткізу, конституцияны реттеу және Сириядағы террорлық топтармен күрес жолдары. Сонымен қатар, Женевада жиылған қақтығысушы тараптар Астана процесінде келісілген Сирияда қауіпсіз аймақ құру туралы меморандумы нығайтуға мүдделі. Еске сала кетейік, 3 мен 4 мамырда Астанада өткен Сирия келіссөздерінде кепіл мемлекеттер, Ресей, Түркия және Иран елдері зорлық-зомбылық пен аймақты құндылықтарды сақтап қалу мақсатында Сирияда 4 қауіпсіз аймақ құру туралы меморандумға қол қойған болатын.